Елбасының қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен сапасын арттыру атты жолдауындағы рухани жаңғыру, қоғамдық сананы жаңғырту бағдарламасы шеңберінде ауылдық жерлерде тиімді еңбек ету идеологиясын орнықтыру мен ілгерілетуді көздейтін ауыл ел бесігі арнайы жобасының іс-шаралар кешені жоспарлануда. Жиын соңында үкімет басшысы барлық облыс басшыларына бағдарламада көрсетілген тапсырмаларды тиісті деңгейде мерзімде орындауды жүктеді. Жалғастырамыз. Облыс әкімі Жансейіт Түймебаев Иран елінің инвесторларымен кездесті. Өңірімізге арнайы жұмыс сапарымен келген мәртебелі меймандар ТМД елдер арасындағы сапарын Қазақстаннан бастап отыр. Компанияның маңызды және бірегей ерекшеліктерінің бірі зерттеуге инвестиция салу, сондай-ақ кадрларды дайындаудағы тұрақты ұмтылыс. Фармацевтика саласында бәсекелестердің алдын орап үлгерген компания 54 түрлі дәрі-дәрмек шығарады. Сапалы өнімдер Еуропа нарығына жөнелтілуде. Бүгінгі күні қызметкерлердің 30% доктор, магистр, ғылыми дәрежесі бар мамандар болып табылады. Олар ғылыми зерттеу, дамыту және сапаны бақылаумен айналысады. Ниак фармацевтикалық компаниясы соңғы GMP стандартына сәйкес нөмір 2-ші зауытты дамытуды жоспарлап отыр. Кездесуде облыс әкімі шетелдік инвесторлардың бастамасын қолдайтынын жеткізді. Сондай-ақ екі жақты кәсіпті дөңгелету барысында қиындықтардың болмайтынын айтып қуантты. Өз кезегінде Иран инвесторлары аймақ басшысына ризашылығын білдірді. Кездесуде екі жақты меморандумға қол қойылды. Мәртебелі меймандар Түркістанмен сауда-экономикалық байланыстарының одан әрі нығаюына ниетті екенін жеткізді. Я полностью поддерживаю, поэтому это очень нужно, важно. Мен сіздердің бұл бастамаларыңызды толық қолдаймын. Маңызды қадам жасалып жатқандығы анық. Сондықтан жұмысқа еш алаңсыз кірісулеріңізге болады. Сіздер үшін индустриалдық аймақты дайындаймыз. Еуропалық одақтың нарығына шығудың да тиімді тұстарын атап кетуге болады. Қазақстан, Ресей, Белоруссия, Қырғызстан және Арменияға өндірілген дәрілерді еш кедергісіз жеткізесіздер. Бұл шамамен 200 миллион халыққа жол тартады деген сөз. Экономикалық аймақ ретінде елімізде де жеңілдіктер қарастырылған. Кеден бекеттерінен қиындықтар болмайды. Сондықтан белсенді түрде білек түре іске кірісуге шақырамын. Бюрократия болмас үшін мен өзім қадағалаймын,